Ассалаумалейкум ағайын, менің атым Үркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Қазіргі таңда интернеттегі бүкіл ақпараттың тек 5% ғана сараптаудан өткен және 22% ғана пайдалы болуы мүмкін деген ақпарат бар екен. Сарапшылардың есебі осылай дейді. Қалған ақпарат массивтерінің бәрін батыл түрде қоқыс дей беруге болады. Күннің көзін алақанымен жаба алмайтыны секілді желінің қиратушы күшін кейде жасампаз күшке де бұруға әбден болады. Себебі әлеуметтік желі бар болғаны құралғаны. Оның бағытын анықтап бетін түзетін дүние оны жасайтын адамдардың мүддесі. Олай болса бастайық. Нұрлан Жанай өмірінде жоспарлауға болады деп отыр. Ол қалай? Ең тиімді жолын былай бөлісті. 5 жылдан кейінгі өміріңді елестетіңдерші. Басында онша еместеу болып көрінеді. Сосын 5 жылға жоспар құрасың. Ең оңайы осы. Бүкіл жақсы нәрселеріңді жазып тастайсың. Жоспарды 5 түрлі салада құрасың. Денсаулық, карьера, тұлғалық даму, материалдық даму және отбасы. Кейін 5 жылды 1 жылға азайтып, жылдың соңына дейін жоспар болады. Кейін айлық, апталық, күндік жоспар уақытында жасалса, өміріңде нақты өзгерістер бола бастайды. Қазір көтеретін тақырыбымыз алдыңғы постының заңды жалғасындай. Бұл жалқаулық. Бұл не? Бұл энергияның жоқтығы, физикалық, эмоциялық, интеллектуалдық энергияның жоқтығы дейді белгілі психолог Кәмшат Бекжігітова. Адамның миының инстинктивті деген бір бөлігі бар. Мидың бұл бөлігі адам денесінің физикалық қозғалысына жауап береді. Егер сіз қозғалысты азайтатын болсаңыз, энергия таусылады, яғни мидың инстинктивті бөлігі де өшеді. Енді жалқаулықты жеңудің қарапайым жолдарымен бөлісейін. Сол жатқан жеріңізде жата беріңіз. Тіпті қозғалмаңыз. Тек тоқтамай бірден 30-40 рет тыныс алу жаттығуын жасаңыз. Кәмшат, мен білемін, сен жасай аласың. Менің қолымнан келеді. Мен жасай аламын. Осы сөздерді ұранғылы алдыңыз. Не үшін, не мақсатта айтасыз маңызды емес. Бұл ұрандар сіздің мидағы әлгі бөлікті қуаттай бастайды. Жалқаулықтан осылай арылсақ, енді адамның өзгеру үшін тағы не керек? Кейде мысалды таппай қоямыз. Сол кезде табиғатқа бір қараса дұрыс болатын секілді. Мысалы, қыран бүркітке. Бір жасқа келгенде қыранның тұяғы тым ұзын болып, иірленіп, жұмсарып кетеді. Мұндай тұяқпен жемтігін ұстай алмайды. Тұмсығы да ұзарып, қатты майысады. Ештеңе жей алмай қиналады. Кеудесі мен қанатындағы қауырсындары қалыңдап, денесі ауырлайды. Енді қыран не өледі, не түлеу кезеңін бастан кешіреді. Бұл түлеу 150 күнге созылады. Қыран шың басындағы ұясына қонады. Сонда шамасы жеткенше тұмсығын тасқа соға береді. Тұмсығы түскенше маза таппайды. Сосын жаңа тұмсық өсіп шыққанша күтеді. Одан ары қарай иір тұяғын жұлады. Жаңа тұяғы өсіп шыққанда кеудесі мен қанатындағы қауырсындарын жұлады. 5 ай бойы жаны қиналып азаптанады. Осындай азаптан кейін қыран тағы да 30 жыл өмір сүреді екен. Адамда өмір сүру үшін өзгеруге тиісті болатын кездерді бастан кешеді. Біздің бағдарламада дәстүрге айналған айдардың бірі бұл бала тәрбиесі мен танымы. Ендеше шетелде өткен соңғы эксперименттің нәтижесімен бөліспесек болмай тұр. Танымдық 1986 жылы Кингстон орталығы Еңкерей ауданының бірінде 129 жанұяға эксперимент жасапты. Бұл жанұяларды 4 топқа бөлген. Бірінші топқа тек балалармен бірге ойнау, кітап оқу, сөйлесуге тапсырма берілген. Екінші топқа тек сүт пен дәрумендер беріп отырған. Үшінші топқа азық-түлік және бірге ойнау туралы тапсырма берілген. Төртінші топқа ешқандай тапсырма берілмеген. Эксперимент нәтижесінде баласымен ойнаған, сөйлескен ата-аналардың балалары басқа балалармен салыстырғанда IQ деңгейі 25%-ке жоғары болған. Басқалардан көп табыс тапқан. Яғни, дәрумендері мен азық-түлігі жеткілікті жанұялар емес, баласымен көп сөйлесіп, олармен бірге ойнаған отбасылардағы балалардың табысты болу көрсеткіші жоғары екен. Бағдарламаның соңына мынадай ұлағатты сөзді қалдырған едік, себебі мына сөздің жауапкершілігі расымен ауыр екен. Өткен жолы қазақтың тұңғыш антропологы Оразақ Смағұлов атамен кездескенде көптеген тың ойлармен бөлісті. Солардың бірі жадымда жақсы сақталып қалды. Ахмет Байтұрсынұлы 1920 жылдары қазақтың саны 8 миллиондай деп айтады. Егер ашаршылық болмағанда қазір санымыз 50 миллионға жетуші еді. Бүгінде санымыз 11 миллион. Бүгін өмір сүріп отырған әрбір қазақ дүниеге келмеген 5 қазақтың арманын арқалап туды. Біз 5 есе бақытты ғұмыр кешіп, 5 адамдай жұмыс істеуге міндеттіміз. Не деген терең сөздер? Сіз өзіңіз жайлы 5 адамның орнына жұмыс істеп жүрмін деп айта аласыз ба? Ойланыңыз. Осымен бағдарлама бітті. Хош, аман болыңыздар.